Сәлеметсіздер ме? Құрметті көрермен, өмірден өткен танымал тұлғаларды еске алу, олардың еңбегі мен шығармашылық жетістіктерін насихаттап отыру біздің парызымыз. Абай арнасында ұмытпаймыз бағдарламасы. Мен Жаңылхан Мәмежанқызы. Бүгін Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, құрмет орденінің иегері, Қазақстан суретшілер одағының мүшесі, Қазақстан Республикасы көркем сурет академиясының толық мүшесі, сондай-ақ Ресей өнер академиясының құрметті шетелдік мүшесі, мүсінші Тілеуберді Бинашевті еске аламыз. Студия қонағы мүсіншінің жары Нұржамал Бинашева. Сәлеметсіз апай. Қош көрдік. Студиямызға қош келдіңіз. Сізді көргенімізге өте қуаныштымыз. Тілеуберді ағаның көзін көрдік. Ол кісі туралы келбет деген хабар жасағанбыз, үйде болғанбыз. Өзі бір бала десе бала, аға десе аға еді. Екеуі де оның тұла бойынан төгіліп тұратын, шыны сондай болатын да. Бір жұмыстарын көрсеткен кезде қуанып, елпілдеп, мынау қалай екен оның тарихын бәрін айтып кететін. Сондай керемет кісі болатын. Сол Тілеуберді ағамыз бір сұхбатында былай дейді. Мүсін мәңгілік қалатын қолтаңба. Күнә пенде болған соң жетерлік дейді. Одан арылу тазалық. Өмірден таяқ көп жеген, өтелмеген парызы анасының алдында. Әлсіздігі саздан құйған мүсінін қолаға құяр кезде қаражат таппай қиналатындығы дейді. Осы айтқандардың барлығына ол шынымен жүрегін жарып тұрып, ешқандай бүкпесіз, ешкімнің алдында атақ жинамай, жақсы көрінбей қалай бар солай айтып тұр. Сіз өзіңіз жақсы білесіз, бір жердің тумасысыздар, бір жерді басып өстіңіздер, бір бұлақтан су іштіңіздер, екеуіңіз бір мектепте оқыдыңыздар, бір сынып төмендігіңіз болмаса. Кішкентай бала Тілеуберді, оқушы Тілеуберді қандай еді? Біз оны білмейміз ғой, көрген жоқпыз, сіз көрдіңіз. Тілеу мектепте жүргенде өте ұяң, үндемей қалған момын жігіт болатын. Қыздар кейде маған әзілдейтін, осы үндемей жүріп сен осыман жақсы тұрады дейді. Ол саған не сөйлеп айтады, ол сөйлемейді ғой деп. Өте ұяң болды. Өзі жасырмай айтатын кітаптарын оқсаңыз, ол кезгеген хабарларды айтады, мен мектепте өте нашар оқыдым деп. Тек сурет сабағынан ғана беске оқыдым дейді. Осы өнер мені барлық жерден алып шықты дейді. Ол кезде бұндай компьютер деген жоқ, сурет салу деген бір кірпі деген газет шығады. Жаман оқиды, неке алғыш балаларды іліп қояды. Соның бәрін Тілеу салады, ал өзі енді сол газет шығарып тұрғасын редактор болып өзін самайды да, соны айтып үнемі күлетін. Қойшының баласымын, сол қойдың соңында жүріп, мен жерді сызып, жатқан тастарды қашап, осы өнерге келдім. Сол мені әкем атында, сол жайлауда құдық бар, Мелеш құдық дейтін. Сол құдықтың осы бейнесін мен жасағам, өзінің суын ішкен құдыққа түкірме деген қазақта нақыл сөзі бар. Бұл енді екінші жағынан құдықтың суындай таза ада болдығын білдіреді. Енді біз бүгін мүсінші деп, оның шығармашылығына үңіліп отырмыз, жүрген жолына үңіліп отырмыз, істеген істеріне үңіліп отырмыз. Жалпы оның мүсінші болып танылуына, мынау қазақтың маңдайына біткен алып тұлғасы Қажымқанның мүсінін салғаны бір жолын ашқан екенін оны өзі айтып жүреді. Сол мүсінді қоғам қайраткері, мемлекет қайраткері мақтанышымыз Дінмұхамед Ахметұлы Қонаев көргеннен кейін Тілеу ағамызға хабарласып, мен мүсінді көрдім. Мен Қажымқанның да көзін көрген едім. Ана мүсінде жан бар деген екен. Ол Қажымқан бейнесін мүсінін қашан салды, қалай салды? Тілеу 20 жасында Қажымқанды жасаған. Енді ғана келіп, ол кезде училище ғой, көркем сурет, қазіргі колледж. Соған бірінші курсқа түсе сап, оларды мақтаға алып кетеді. Соны осы Түркістан облысының Қажымқан туып өскен Ордабасы ауданына алып барады. Тілеу айтады ғой, соны әлі күнге шейін білмеймін, қалай жасағанымды деп. Мен Қажымқанның әруағы қолдады-ау деймін, әйтпесем әлі оқуға түскенім болмаса, әлі бастаған жоқпыз, ол туралы түсінігім жоқ, өзімше неғаным болмаса. Сырдариядан балшық тасып кеп,
бір бөлме берген, сорада сол қажмағанды мақта термей сол жасап шыққан. Мінекей соны Қонайбата да көріпті. Қонайбата үйінде отырған кезде жұмыстан кетіп, тілеу барып тұратын үнемі. Тілеу сен ұзбандамай-ақ келе бер деп айтады екен. Содан тілеу барады, аға, мен қажмағанды танымадым, сен жұмысыңды жақсы білем, кейін сен мені қажмаған сияқты жасай аласың ба деп айт, сұрақ қойып. Мінекей тілеу оқсының де үмітін ақтады, ағаны қанша жерге қойды, Арыс қаласына да қойды. Өзінің сөзі бар болатын, қазақи скульптура деп. Жаңағы орысша тілді, жаңағы қазақша майыстырып сөйлеген кезде ол қазақи скульптура деп айтатын. Осы қазақша мүсінді жасаудағы ерекшелігі бар екен, бойында бар екен, мойындауымыз керек. Оның шығармашылық жұмыстарында сонау біздің ата-бабаларымыз жасаған бал-бал тастың жасампаздығын көруге болады. Жалпылап алғанды, тас мүсінде болсын, мүсіндерінің барлықтарын деген жалпылап алғанды жақсы көреді. Мынау жеке бөлшектерінен қатты кетпейді. Жаңағы ерекше бір жалпылап алуы арқылы ғана қазақи болмысты келістіруге тырысатын. Тілеуберді ағаның шынымен мүсіндеріне үңілсек, оның жаңа айттым ғой, көзінің тірісінде келбет хабар жасалған болатын. Сол кезде мен таңғалғаным, бұл бүкіл ата бабамыздағы ұлы тұлғалардың бәріне қойып шыққан ғой. Абылай ханға да қойған, үш биге де қойған. Енді қараңызына батырлардың өзінде Кейкі батыр, Қарасай батыр, Шақшақ Жәнібек, Қажымқан, Бауыржан Момышұлы, Шәмші Қалдаяқов, Талғат Бигелдінов, Мәншүк Мәметова толып жатыр. Айтып жатсаң, толып осының бәрін мүсінін қойған екен. Батырлардың жолы бір бөлек, тұлғалардың жолы бір бөлек. Соның ішінде мына Мәншүк Мәметова деген маған бір қыз болғаннан кейін шығар, жаныма жақын естілді да. Мәншүк Мәметованы қоюына не себеп болды? Қандай бір оқиғасы бар ма? Енді ол әлі оқыға түспей тұрған кез екен. Мектепті бітіргеннен кейін? Мектепті бітіргесін. Түркестан қаласында ең үлкен әпшесі тұрады. Соның үйіне барып келе жатса жүрсе, Мәншүк Мәметова мектебі деген оқуды маңдайшадан оқып қалады да, ол сол мектепке кіреді. Әлі сентябрь, анаяққа барып оқуға тапсырғанша мен жұмыссыз жүрген ғой. Жұмыс істегісі келеді да, кіріп айтады, мен осылай сіздерде жұмыс істегім келеді, мен онда сенің білімің бар ма деген, жоқ, білімім жоқ, келешек жиналып жүрім осылай мүсінші болуға, бірақ мен де мүсінге жасай аламын, мен жұмысқа алыңыздаршы, мен сіздердің мектептеріңіздің алдында Мәншүк Мәметова мектебі болған, мен оның мүсіні жоқ екен, соны қойып берем деген. Бірінші қойып берші, біз сенің неңді талантыңды көрейік бірінші деп, соны мүсінді жасап, сосын сол мектепке суреттен сабақ беріп, мұғалім ғып алады. Өзі шебірған іштеңіз жоқ, сол жерде мектептің жәнесі бар екен, кітапханасы. Сол кітапханасы ішіне маған бір бұрышты берді. Сол кітапхананың ішіне мен неғылдым, Мәншүкті жасадым. Негерек соны бітірген кезде ана директор қайран қалды. Тілеуберді ағаның шығармашылдығындағы ұлы тұлғалардың мүсіні, портреттері, солар туралы ойлар ол бір бөлек. Екінші бір қыры оның ұлттық құндылықтар, оның ұлтқа деген махаббаты, ұлттың тарихына деген тереңінен қарауы, ол қандай жұмысынан көрінеді? Кескіндеме болсын, мүсін өнерінде болсын, әр адам бір бағытты таңдап, сол бір бағытта жұмыс істейді. Тілеудің өзі армандап кетті. Жеті ата деген жұмысты. 2 метр биіктікте гипстен жасалған, соның жобасы шеберханасында тұр дайын. Ол үнемі айтатын, біздің басқа ешқандай халықта жоқ ерекшелігіміз жеті атаны, қанның тазалығын сақтағанымыз деп. Сондықтан осыны Астанаға қойғым келеді. Европадан келген, басқа елдерден келгендер ананы көріп, біздің қандай ерекшелігіміз бар екенін түсінеді деп, енді соны жасап армандады, бірақ ол орындалмай тұр. Мысалы, кескіндеме болса, қол стартып, бірден ойын жазады майлы бояумен. Ал бұл мүсіннің өте қиын жері, ол өте қымбат ләззат деп айтатын тілеу. Өйткені оны қараңыз, оны саз балшықтан жасайды. Ал егер кішірек болса,
пластилин дейді ғой, содан жасайды да. Оның кейін оны пармовщиктер дегені болады. Формасын алады, сосын оны бронзаға заводқа құйғызу керек. Оның бәрі қыруар ақша. Енді сондай кезде қиналады тілеу. Әрине, әрине. Енді осы маған өте ұнап тұр. Мына жеті ата деген қазақта сөз бар ғой, жеті атасын білмеген жетесіз дейді. Және сол жеті атаны сақтау арқылы қазақ өзінің қанының тазалығын сақтап отыр. Ұрпаққа беретін үлгісін сақтап отыр, ұлағатын сақтап отыр. Ендіше, егер де біреу шығып осы хабардан кейін сізге хабарласып, сол қазір енді біз ұлттық құндылықтарымызды насихаттауға кеңінен жол ашып жатырмыз ғой. Астана деген енді өзіміздің бас қаламыз, сол жерге қояйық, көрсетейік. Сонда енді қала дедіңіз, сонда жеті ата болса, әрқайсысы бір метрден болса, жеті метрдей болып тұр ғой. Асында қойғанмен он метрдей болып тұр. Сонда ондай мүмкіндік болып, сізге ұсыныс түсіп жатса, сіз келісесіз? Мен қуана-қуана келісерім қалқам. Өйткені жобасы дайын тұр. Біріншіден, екіншіден, мысалы, қасында әкесінің көзін ашқаннан қызым ортаншы Гүлфия. Ол да мүсін өнерін таңдады. Ол дайын, әкесінің ойын біледі. Осыны үлкейтіп жасап берер еді. Көрермендерімізге де көрсетіп қояйық. Жеті ата деген мінекей көріңіздер. Ең басында хан қолын көлегейлеп күннен анау бүкіл елді, бүкіл біздің кең байтақ жерімізді бақылап тұрған сияқты. Иә, бақылап тұр деп айтады. Солай. Бұл бүкіл қазақтың жеті атасы деп мен есептеймін. Өйткені бұл жерде қазақтың ұлылары бейнеленген. Бірінші біздің батыр бабамыз тұр астыңа. Ел құрған батыр ғой. Ол енді қалғанында бүкіл наурудың таңбалары тұр. Ол қазақтың бірлігін білдіреді. Мен армандайым қалқам. Тілеу соны жан тәнім беріп істеді ғой. Екі етаж шеберхана соқты, іші толы тілеудің ұлттық осындай ұлағатты, ұлттық мұрағат жұмыстары, ұлттық тақырыпта тілеудің соның барлығы шаң басып тұр. Енді сондай азаматтар табылса екен, соған соны бір спонсор болып, бір мұражай ашса, болмаса бір мұражайдың екі бөлмесін болса да енді мен түсінем, жеке мұражайды бере салмайтын, оның да үлкен қаржы екен. Бірақ осында қазақтың ұлтым деп жазаған азаматының жұмысы шаң басып қалдырмай, түсініп, осыған бір азамат табылса екен деп, сондай ойман да осы, қуана-қуана осы қабарға жаңылғалғам келіп отырмын. Өз ойымдарын жасаймын, ешкімді тыңдамаймын, өз дегеніммен жүремін. Мұның неші жаман? Ал еді басқаға еріп, біреуді тыңдап мысалы, онда менің сонда өз дегеніммен, мен ұшақты мен жетамайым ғой, сол кісінің ойымен кетіп қалам ғой. Онда мен тіпті жоғалып кетуім мүмкін. Мен өз жолым, өз ізім болу керек. Тілеу ағамыз ол қазаққа үлкен жұмыстарын қалдырды. Әсіресе мына біздің қазіргі рухани астанамыз деп жүрген Түркістан қаласына да үлкен-үлкен жұмыстарын қойды. Үлкен-үлкен мүсіндері бар, өзі және қызымен бірлескен жұмыстары бар. Сол рухани астанамыздан осы Тілеуберді Бинашевтің өзінің мұражайы болып жатса, неге қолдамасқа? Мүсін өнері, кескіндеме, бейнелі өнер қазақта жоқ десек қателескеніміз. Сонау тас дәуірінен бастап, қазақтың құлпыртастарына дейін, сонау жаңағы үлкен балбал тастарына дейін, қазақ даласында әр өңірде біздің жаңағы шығармашылық еңбектерді кездестіруге болады. Содан нәр алған, содан бойына сіңірген болмыстық бағытты осы Бинашев Тілеубердінің шығармашылық еңбектерінен көруге болады. Ол енді өзі жасағанда мынау елдің азаматтарын, Қажымұқанның еңбегі болсын, қалай болмасын, күш қуатымен қатар адами болмысы, соның жаңағы қазақтық келбетін нақты беруге тырысқан біз шығармашылық жұмыстан осы көреміз. Сол сияқты әр жұмыстарына талдауды қарайтын болсақ, сол қазақтың иісі шығып тұр десек болады. Мен ұстаздарым осы балбал тасының авторлары. Менің негізі өзім істелім, қолтаңбам сол балбал тастардан басталады. Сол қазір мынау мен жасап жатқан ұлы даланың қақпасы деп аталады. Менің жұмыстарым негізгі тақырыбы сол тарихи тақырыптар.
сөзіміздің басынан басталғар бері біздің тілеу, біздің тілеу дегенің сөзіңіздің өзіңізде бір тілеу ағамызға, тілеу берді ағамызға біз үшін үлкен бір сағыныш, құрмет, бәрі жатыр соның ішінде. Жалпы отбасында қанша ағайынды болды? Ол неге өзінің парызын орындал алмай өттім деп өкінді? Енді тілеу отбасында жеті ағайынды. Төрт қыз, үш ұл. Тілеу енді үшінші перден отбасында. Енді әкесі отан соғысының қатысқан кісі, соның зардабынан жарықшақ болып денесінде ерте өмірден өтіп кеткен тілеу. Мектепте жетінші класс оқып жүргенде. Енді анасының арқасында осы Алматы қаласына келіп, осы мүсінен білім алып, өсті. Содан кейін енді үйленіп отбасын құрғасын біз Алматыда тұрдық. Келіп, енді Қақымжан Наурызбаев аға шақырып, сенде дарын бар, талант бар, сен осындай орта, ол кезде Астана еді ғой, Алматы орталық. Осындай Астанада жұмыс істеуін керек деп шақыртып, осында келдік. Аға өзінің үйіне тіркеп қойды. Сонда қиын кезде, жыл 90 кезінде келдік біз Алматыға. 1986 жылы. Мен ойлаймын, тілеу Қақымжан ағаның да сондай сенімін ақтады деп. Ал анасының алдында парызымды өте алмадым дегені, енді 35 жаста қайнап тұр, өнер адамдары. Былайша істеген ісі, дананың ісі болғанмен, кейбір жүрістері, айтқан сөздері баланың кісі сияқты болады. Осындай ортаға қып-қызыл қайнап атқан, ортаға кіріп кеткен, творчествоның адамдары әртүрлі болады. Сөйтіп жүргенде ол ойлаған жоқпын дейді. Анам әлі өмір сүре береді деп. А анасы қайтыс болып өмірден өтті. Соған қатты үнемі өкініп айтады. Отбасында қандай болды өзіңіз? Қанша жыл бірге тұрдыңыздар? 42 жыл дедіңіз бе? Иә, 42 жыл. Сіздің үйде бір ғана емес, бірнеше мүсінші бар. Ол рас. Алланың бізге үш қыз, бір ұл, төрт перзент берді. Енді тілеу жақсы әке болды. Ол үнемі бала шағасына мына екі алақанын бүйтіп жаятын. Сендер білесіңдер ме? Мен үнемі осы 10 саусағыммен нанымды тауып жедім, сендерді асырап келе жатырмын. Ешкімнің ала жібін аттаған емеспін. Айтам жасайтынымның бағасын, көнсе жасатады, соны мынау 10 саусағыммен балшықтан өріп, саз балшықтан нан тауып жедім деп айтатын. Сонан кейін екі қызда мүсін өнерін таңдады. Енді Гүлфия әкесі өмірден өткесінде жұмыстар қойып атыр. Сол жаңағы Түркестанға көп еңбегі сіңді, ол да әкесі де қойды Түркестан. Түркестан болғалы Абай ескерткішін, Әл-Фараби ескерткішін қойды. Шамшы Қалдаяқовтың мүсінін қойды, елбасының мүсінін қойды. 5 метрлік биіктікте қоладан қойды. А енді қызым әкесі өмірден өткеннен кейін жаңағы түріктің қоғам қайраткері Адна Менделесті ойды. Енді өткен жылы Ақсақ Темір бабаға релеп түрінде соғысына бейін. Әулеріңізбен Түркістанға әбден еңбек сіңірген екенсіз. Әбден сіңірді. Енді ойлап отырым, мысалы Түркістан болғасынан кейін жаңадан мұражайлар көп салынып атыр дейді. Енді жеке мұражай бермесе де соның ішінен бір екі бөлме тілеуге беретіндей еңбегі сіңдау деп содан берсе, мен мынау тілеудің жасап кеткен жұмыстары халыққа маған аманат сияқты. Көзім тірсінде жолдасымның аманатын орындап, соны бір халықтың игілігі үшін жасады ғой ол. Соны апарып қойсам, халық көрсе. Соның бәрін сол мұражайға апарып қойсам дейсіз ғой. Қойсам деп одан басқа менің білуімше ағамыз өмірдегі үлкен тұлғалардың заттарынан коллекция жинайтын. Бәрі тұр мұражайда. Тіптен өнердің қасиетін білесің ғой, қадірін білесің деп Асанәлі ағамыз Қыз Жібек фильміне түскендегі өзінің садағын да берген. Ол солай деңіз. Сол садақ бізде тұр. Соны бәріне мақтанып көрсететін. Сосын жаңағы мүсінші аға да өзінің затының бәрін
тілеуге қалдырып кетті ғой. Енді соның бәрін... Хаким жанаға. Онда тіпті жақсы кейін ғой, бәрі дайын тұрған нәрсені апарып қоя салу деген. Аты жөнін, жана аттарын жазып қашан кімнен алған, оның бәрін олсы жазып жүретін. Иә, мен кейін көп кісілердің нандай картиналар, соларының барлығында сыйлағандары бар. Соның барлығын жейді, ол содан ләззат алатын. Шеверханасы аулада екен. Ауласы кең, ат шаптырым аула. Енді мүсіншінің белгілік таспен жұмыс істейді. Ана жерде құрал саймандары сосын айтты, шеверхананы көрдіңіз бе? Мына қызымыз екеуміз осы жерде жұмыс істейміз, біз осы жерде міне. Біздің конторымыз осы жерде. Енді сендерге бір нәрсені көрсетейін деп, шеверхананың түкпір жағында қос қабат ғимарат бар екен. Кіре бергеннен жаңа жәдігерлер оң жағына қарасаң да сықылған ол тіпті осы тырнақтай түйіндей нәрсенің өзіне жинай берген бәрі төл тума ғой. Бір жерден жинаған, бір жерден өзі жасаған, сосын жаңағы атақты кісілердің берген жәдігерлік дүниелері соның арасынан жаңағы Хакимжан Наурызбай дейтін әйгілі мүсінші, қазақ мүсін өнерін негізден қалаған кісінің бүкіл жаңағы шеберханасының заттарын соған беріп. Жақсы жан болды. Кейінгі кезде көп айтатын болды. Мысалы, соңғы бір творчествалық жұмысында Султанның өлімі деген жұмыс жасапты. Ауыл өзі көңілдегі нәрсесіне риза болып тұр ғой. Ауыл маған ауыр тиді. Неге осы? Мен негізі өлеңді көп оқимын, поэзияны. Осы ақындарда бір өлеңдер жазса, бір кетіп қалатын кезінде сондай өлеңдер жазатын сияқты болып көрінеді маған көп оқығасын. Сол сияқтан Султанның өлімі деген жасағасын мен тас салқан болып ашуландым. Немене осы адам таппайтын тақырыпты тауып алғаның не деп. Сөйтсем айтады, ол да керек өмірге. Султан да өмірден өтеді. Қаны ғой ол Султан. Ол да өмірден өтеді. Ол да өмірде ешқандай не қылмайды дегенді. Мәңгілік қалмайды. Ешкім қалмайды. Ешкім еш нәрсе әкете алмайды дегенді білдіріп жасап тұрмын деп. Сондай жұмыстар жасап жүрді. Үмітінен кей кезде болсы, кейін кезде айтатын. Білмеймін, өзі де сезді ма. Мен енді өмірден өтіп кетсем де менің ізім қалды. Мен ана ескерткіштерімді жасаған көрген кезде жұрттар мені есін алады ғой деп айтатын. А басында негізі шын ойын айтқан кезде ол айтады. Негізі мынау біреудің бейнесін жасау, заказ жасау ол шілей жаның соншалықты рахаттанбайды. Ол біреудің заказы оған келеді. Тапсырыспен жасау. Тапсырыс. Оны мысалы тапсырыс берген адам кеп, былай жаса, былай жаса деп тапсырыс беріп тұрғасын солай айтады. Ал ол творчествалық жұмыстарын керемет жақсы көрді. Ол рахаттанып жасайды. Рахаттанып жасайым деп. Сол жұмыстарының бір жері сәл бірдеңе болып қалса, бір бала жүріп бір құралын таппай қалса жаны шығады. Сон кейін мен айтам, не болды? Бала шағаға ренжіп, сонша ұрсып десем, ол менің ішімнен шыққан перзентім, ол менің балам деп айтатын. Сол жұмыстардың бәрі тұр. Өгірін араласқанда абыр білгенім, ол сондай оқып екен. Әдетте мынау суретшілер, тіпті қаламгерлердің өзі, ақын жазушылардың өзі солардың біразының жазған дүниесіне соншалықты мән бермейтін жазылды, шықты, қалды, кітап болды. Одан кейін қажетті сияқты көріп, бір суырма адама жатады қопсып. Тілеуберді оның нәрсе жоқ. Тілеуберді өзін есеп береді екен. Шығармашылығында дүниесін есеп береді. Жоғында бір керексіз нәрсе жоқ. Бәріне мән береді, бәріне жинайды, бәрін жинайды. Енді мен ең бірінші сіздерге рахмет айтамын. Негізі теледидар болғаны қандай жақсы. Осы арқылы да халық көреді, есін алады. Қазақта бір сөз бар ғой, көзден кетсе көңілден кетеді деген. Соғанны ойлап кейін кезде көп уайымдап жүрем. Ұмытып кетті ау деп. Сон кейін енді келіп қазір ойлап өзім жақсы қуанттырым бір жағы. Енді халық естеді, сіздер көрсетсеңіздер, жаңағыдай азаматтар қазақтың өнерді түсінетін не азаматы табылып, сондай мұражайға жолдасымның жұмысы қойылса, ол тек менің жолдасым ғана емес, ол халықтың азаматы ғой, қазақ халқының. Сол қазақ халқы деп әрбір жұмысын солай жасады.
соларын халықтар көрсе, өсіп келе жатқан ұрпақ содан өнеге алса, сол қандай қуаныш болады енді. Соған сонда келсе, мен барлығын тапсырсам, менде де аманат қой шырағым ол. Менде мінекей 70-ге кеп тұрым, сондықтан жеңілдеп қалып отырым қазір. Рахмет сіздерге мен. Өзім бойлайым осыны көріп, біраз өнер түсінетін адамдар көп қой, өнер жақсы адамдар, өнер түсінетін қазақтың негізі қазақтың ұлттық тақырыптары, ұлттық құндылықтар жасады. Соның барлық ұлттық құндылықты ары қарай дәріптеп жаңғырту үшін мысалы тілеудің жұмысының көп пайдасы тиеді деп ойлаймын мен. Рахмет әңгімеңізге. Құрметті көрермен, бүгінгі бағдарламада Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері мүсінші Тілеуберді Бинашевті еске алдық. Студияда қонақта болған мүсіншінің жары Нұржамал Бинашева. Бала кезінен мүсінші болуды армандап, тек армандап қана қоймай, қажырлы еңбегімен биіктерді бағындырған, өмірін шығармашылыққа арнап, тас мүсінге жан бітірген мүсінші Тілеуберді Бинашевті біз ешқашан ұмытпаймыз. Аман есен болыңыздар.